Денис ауданындағы ауылдардың басым көпшілігіне көгілдір отын тартылған. Былтырғы жылы Антонов және Алчанов елді мекендеріне газ құбырын тарту жұмыстары өз мәресіне жетті. Бұл мақсатта 368 миллион теңге жұмсалды. Ендігі уақытта ауыл тұрғындарын коммуналдық қызмет түріне қосу жұмыстары қолға алынған. Бүгінде Денисов және Некрасов ауылдарына газ тарту мәселесі тұр. Бұл үшінші кезектегі міндет. Былтыр аталмыш жобаларға түзетулер енгізілді. Қазіргі уақытта бюджеттік тапсырыс әлі қаралу үстінде, деді Денисов ауданының әкімі Бақыт Нұрғалиев. Көгілдір отыннан бөлек аудан әкімінің халыққа есеп беру жиналысында ауыз су мәселесі де көтерілді. Сондай-ақ аудан тұрғындары нақты қай мерзімде газ тартылатынын сұрады. Жергілікті азаматтардың айтуынша, Некрасов, Денисов ауылдарының көгілдір отынмен қамтылуы туралы уәде билік тарапынан сонау 2015 жылда берілген, бірақ әлі күнге тынған іс жоқ. Қостанай облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысы орынбасарының айтуынша, расында да Некрасов елді мекеніне газ тарту жобасы 2014 жылы әзірленген, алайда республикалық комиссия қаржыландыруды мақұлдамаған. Сәйкесінше жобаның мерзімі де өтіп кеткен. 2017 жылы жобалау сметалық құжаттамаға түзетулер енгізіп, қайта әзірледік. Мақұлдау үшін энергетика министрлігінің қарауына жібердік. Республикалық бюджеттен қаржыландыруға қол жеткізу үшін жұмыс істеп жатырмыз, деп түсіндірді Қостанай облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Дәуренбек Мырзабеков. Өңір бойынша газ тартуға қатысты жалпы құны 3 миллиард теңгеден асатын бірнеше жобамыз энергетика министрлігінің қарауында жатыр. Бюджеттік тапсырыстарымыздың барлығы қабылданды. Ендігі уақытта наурыз айында республикалық бюджеттің нақтылануын күтіп отырмыз, деп түсіндірді Қостанай облысы әкімінің орынбасары Сергей Карплюк. Ауыз су мәселесіне тоқталатын болсақ, Денисов ауданындағы 15 елді мекенге коммуникациялық желілер төселген. Денисов және Некрасов елді мекендеріндегі су құбыры жаңғыртылуда. Аудан әкімі Бақыт Нұрғалиевтің сөзінше, Антонов елді мекенін орталықтандырылған су жүйесімен қамтамасыз ету мақсаты тұр. Қазіргі уақытта жобалау сметалық құжаттар әзірленген.